Қонақтар, мырза декандар факультеті, господа студенты, сегодня вы принимаете военную присягу на верность Республике Казахстан законно избранному своему президенту. С этого момента вы становитесь полноправными защитниками нашей Родины, продолжателями славных традиций офицерского корпуса, выпускников военной кафедры Казахского национального аграрного университета. Нашему родному университету более 85 лет. На протяжении этого времени существует военная кафедра. В прошлом году мы отметили 70-летие образования военной кафедры и 20-летие на юбилей, который мы отметили в суверенном Казахстане. Наши выпускники являются более 1000 студентов. Среди них хотелось бы отметить первого премьер-министра независимого Казахстана Сергея Терещенко, Ахмеджана Исимова. Многие другие наши выпускники связали свою жизнь с вооруженными силами Казахстана и дослужили высоких должностей. У них сейчас появилась возможность, у вас появилась возможность пойти по их пути, посвятить себя к военной службе. Нам не с чем гордиться. Студенты нашей кафедры в прошлом году заняли первое место среди 26 военных кафедр Республики Казахстан на республиканской военно-патриотическом игре «Айбын». В этом году мы подвергались проверке главной военной инспекции Министерства обороны, которая подчиняется лично министру обороны, по итогам которого военная кафедра Казахского национального аграрного университета получила хорошую оценку. Профессионально-преподавательский состав, а также учебно-материальная база Казахского национального университета способна готовить офицеров запаса. Мы надеемся, что вы станете достойным продолжателем дел наших отцов и дедов по защите нашего государства. Теперь, полковник Дуртакановка, Анка Лудова, Крыс. Зель. Доктор. Мемлекетный доктор. Уртаға. Thank you.
қазақстан халқы мен оның санкцияланған президенттік мемлекеттің конституциясы мен заңдарын қастерлі сақтауға салтанатты Я гражданин Республики Казахстан, Антоний Бродянова, вступая в ряды вооруженных сил, принимая присягу и торжественно клянусь до последнего дыхания быть преданным народу Казахстана и его законно избранному президенту, свято соблюдать Конституцию и законы моего суверенного государства. Присягаю беспрекословно исполнять возложенные на меня обязанности, воинские уставы и приказы командиров и начальников, стойко переносить тяготы и лишения военной службы. Обязуюсь добросовестно изучать военное дело, беречь военное и народное имущество, строго хранить военную и государственную тайну. Я клянусь быть мужественным и смелым защитником моей Родины, государственных интересов независимого Казахстана. Если я нарушу принятую мною военную присягу, то пусть меня постигнет суровая кара, установленная законами Республики Казахстан. Полковник Мурзат, студент Армии, Аскери Ант Паулдады. Құлақұлы, қарулы күштердің қатарына кіре отырып, ант қабылдаймын. Және Қазақстан халқы мен Қазақстан Республикасы қызмет етеді. Әскер ант қабылдауына құттықтаймын. Қазақстан Республикасына қызмет етеді. Жаппатай. Құрылдауға әскери қызметін ауыртпалықта мекемесін кеңсұлтанына табандылықпен көтеруге ант етемін. Әскери және халықтың Әскери және мемлекеттік азаматы, тұрлы азамат Алмасұлы, қарулы күштердің қатарына кіре отырып, ант қабылдаймын. Және Қазақстан халқы мен оның заңды сайланған президентіне арты демім қалғанша адал болуға, өзімнің егемен мемлекетінің конституциясы мен заңды қастерлеп сақтауға салтанатты түрде ант етемін. Өзіме жүктелген міндеттерді, әскери жалғыларды және командирлер мен бастықтардың бұйрықтарын бұлжытпай орындауға әскери қызметтің ауыртпалықтары мен қиыншылықтарына табандылықпен көтеруге ант етемін. Әскери істі дәйекті оқып үйренуге, әскери және халық мүлкін мұқият ұстауға және әскери мемлекеттің құпияны қатаң сақтауға ант етемін. Мен өз отанымның тәуелсіз Қазақстанның мемлекеттік мүдделерін ержүрек әрі батыл қорғаушы болуға ант етемін. Егер мен өз антым қабылдаған әскери антымды бұзсам, онда Қазақстан Республикасының заңдарында белгіленген қатаң жазаны кешуге әзірмін. Полковник Мурза, курсант тұрлы ант қалды. Если я нарушу принятую военную присягу, то пусть меня постигнет суровая кара, установленная законами Республики Казахстан. Казахстан Республикасына қызмет етеді. Хоп болады. Полковница, студент Олег Аскериан Фондошин Кетка. Қазақстан Республикасына қызмет етеді. Адал болуға, өзімнің егемен мемлекетімнің конституциясы мен заңдарын қастерлеп сақтауға салтанатты түрде ант етемін. Өзіме жүктелген міндеттерді әскери жарғылар мен командирлердің және бастықтардың бұйрықтарын бұлжытпай орындауға, әскери қызметтің ауыртпалықтары мен қиыншылықтарын табандылықпен көтеруге ант етемін. Әскери істі дәйекті оқып үйренуге, әскери және халық мүлкін мұқият ұстауға, әскери мемлекеттік құпияны қатаң сақтауға ант етемін. Мен өз отанымның тәуелсіз Қазақстанның мемлекеттік мүдделерін ержүрек әрі батыл қорғаушы болуға салтанатты түрде ант етемін. Егер мен өзім қабылдаған әскери антты бұзсам, Қазақстан Республикасының заңында белгіленген қатаң жазаны кешуге әзірмін. Полковник, студент өз әскери ант қабылдады. Дайын. Қазақстан Республикасына қызмет етемін. Сапқа тұр. Қоп болады. Сақтауға салтанатты түрде ант етемін. Өзіме жүктелген міндеттердің жарғыларды және командирлер мен бастықтардың бұйрықтарын бұлжытпай орындауға әскери қызметтің ауыртпалықтары мен қиыншылықтарын сабақтастықпен қатаң сақтауға ант етемін. Мен өз отанымның тәуелсіз Қазақстан қарулы күштердің қатарына өз отанымның тәуелсіз Қазақстанның мемлекет мүдделерін ержүрек
ерек, әрі батыл қолғанушысы болуға ант етемін. Өзімешіктерге мүлтеттерді, әскери жарғыларды, және жұмыстарының амалдықпен көтерге ант етемін. Әскери және қалып мүмкін мұқият ұстауға, әскери және... Сегодня вот принимают военную присягу. Отличники учебы. Мансуров и Буратов, лесной факультет, земель, речные земельные ресурсы. Казахстан республика. Азда республикасы қызмет етем. Шапқатыр. Болады. Полковник Құрза, сізді сәрсенбі әскерін қабылдады. Қазақстан республикасының азаматы Малинбаев Елдар Рахатұлы қарулы күштер қатарына кіре отырып ант қалды. Және Қазақстан халқы мен оның заңды сайланған президентіне ақтық демін қалғанша адам... Мен Мұрат Темірлан Дулатұлы. Бүгін 2017 жылы 12 тамызда Қазақ ұлттық аграрлық университетінің әскери кафедрасында оқып және де соны бітіріп ант қабылдап отырмыз. Мен Мансуров Дастан Айдарұлы, агробиология және фитосанитария факультетінің студенті. Не бүгін әскери кафедраны тәмамдап бітірдік, ант қабылдау рәсімі өтті. Деканымызға және де ректорымыз Тілектесов Сабайұлына үлкен рахметімізді айтамыз. Осындай үлкен мүмкіндіктер бітіріп бергені үшін. Бүгін біз өзіміздің университетімізде әскери қалпында балаларымыз түсіріп атқанына, қуаныштымын балаларымыз бітіріп атқанына, ант беріп өздеріміздің Қазақстанымызды қорғаймыз деп осылай қуанышта тұрғанына мен де қуаныштымын. Балаларымыздың ант қабылдап Қазақстанымызға еңбегі сіңірсін, еңбек етсін. Мен Ибадулай Нұрдәулет Саттарұлы, Қазақ ұлттық аграрлық университеті 3-ші курс студенті. Бүгін 12 тамыз әскери антты қабылдау күні. Бізде бәрі керемет, жақсы дайындайды. Құдай қаласа, Қазақстан республикасы мемлекетінің алдындағы жалпы өз борышымызды орындап, дамуына өз үлесімізді қосамыз. Біздің алатын шеніміз лейтенант шені. Құдай қаласа, өз мемлекетімізді жерге қаратпаймыз деп ойлаймын. Мен Тоқтасын Гүлдана Дулатқызы, 5-ші взвод командирімін. Бүгінгі әскери ант қабылдаумен барлық университет және кафедра оқытушыларын және де студент курсанттарды шын жүректен құттықтаймын. Және де осы әскери ант қабылдай отырып, осы әскери антқа ақтық деміз қалғанша адал болуға ант етеміз.
Бейбек ардагері, үзек студент Тоқтасын Гүлдана атасына, Қожа Султанов Дулат ағамызға беріледі. Бұл отанымыздың қарлы күштерсін, лекті, білімді, айбынды, азаматтары бол, еліміздің қорғаушы, қанаттары болуға құдай нәсіп етсін. Әр қашанда осындай жақсылық болып, мейрамдарымыз, мерекелеріміз үстем болсын. Рахмет, құттықтаймын, барлықтарымыз. Келесі сөз инженерлік факультетінің деканы, профессор, кандидат технических наук, Абдиллин Нурлан Кенесбаев ұлына берем. Құрметті студенттер, бүгінгі ант қабылдау мерекелерімізді құттықтаймын. Сіздер ел басшыларында халықтың алдында ант беріңіздер. Демек осы анттарыңызды орындап, Қазақстанның туын биіктетіп желбіретесіздер деп ойлаймын. Мынау көріп отырсыздар, ұлттық университетте сіздер өз маман болып отырсыздар, сонымен қатар мынау лейтенант званиясын алып отырсыздар. Демек екі маманды бірге алып отырсыздар. Мынау бүгін жүріп студенттер ғана осындай дәрежеге жетіп отыр. Демек осы күндеріңіз құтты болсын. Цикл «Қыздар жұбы» атынан үздік студенті Қуанышбекова Ладаринаға беріледі. Руководители университета, командование военной кафедры, присутствующие гости, а также наши родители. Принятие военной присяги – большой праздник для студентов. Два года назад я не могла себе представить, насколько изменится моя жизнь, насколько увлечет меня профессия военнослужащего. За время учебы мы поняли тяготы работы военнослужащих. Несмотря что мы, девушки, мы умеем пользоваться военным оружием и являемся достойными представителями Алии Волдогуловой и Маншук Маметовой. Были на полигоне и научились стрелять из автомата, овладели практическими навыками своих специальностей в воинских частях. Мы морально и физически подготовлены и в любой момент можем стать защитниками нашей Родины. Мы знаем, как не спать сутки, прочесть тонны литературы, переволноваться, все забыть и неожиданно сдать на 5. И нам очень приятно видеть гордость в глазах наших руководителей. Мы искренне благодарны нашему уважаемому начальнику военной кафедры, полковнику Кисимбаеву Басимиру Жандемировичу, начальнику цикла продовольственной службы ветеринарно-санитарной экспертизы, полковнику Досалину Владимиру Хакимовичу, а также другим нашим офицерам военной кафедры. Именно они научили нас справляться с трудностями, быть достойными офицерами запаса, которые будут гордиться нашим Родиной. Ваша строгость и преданность своему делу заставляет нас восхищаться вами и брать пример именно с вас. Сегодня я поздравляю и самых близких для нас людей. Это наши родители. Вы всегда были с нами, дарили свою поддержку и заботу. А вам, уважаемые студенты, желаю каждому из вас найти себя в жизни. Пусть препятствия на вашем пути закаляют вас и помогают идти вперед. Еще раз с праздником вас! Бірінші циклының атынан үздік студенті Қалилаев Мұқағалиға беріледі. Айбын 2016 жылы бірінші орын алған бұлсы. Офицер мырзалар, және курсанттар, оқу барысында мен жас адамдармен танысып көптеген достар таптым. Біз үшін Қазақ ұлттық аграрлық университетінің әскери кафедрасында оқу үлкен мақтаныш. Әскери кафедра бізді төзімділікке, әскери тәртіпке, сонымен қатар ерлікке, батылдыққа тәрбиеледі. Барлық курсанттардың атынан университетіміздің ректоры Есполов Тілектес Исабайұлына, әскери кафедраның бастығы полковник Изенбай Пастеми Жантемирұлына, бірінші цикл бастығы полковник Ибрагим Ильдар Хамисовичке шын жүректен алғыс білдіреміз. Және де біздің әскери кафедра 2016 жылы айбын жастар жас патриоттар жиыны республикалық жарысында 26 әскери кафедра арасында бірінші орын иеленді. Осы сәтті пайдалана отырып, мен барлық курсанттардың атынан полковник Байымбетовке, подполковник Рауэлинге, полковник Нутакановқа, подполковник Тұрсынқұлов, подполковник Есеновке, подполковник Әбішке курсанттар атынан сыйластығымызды білдіре отырып, алғыс білдіргім келеді. Біз жас курсанттар мемлекетіміздің халқына адал болуға ант етеміз. Және де өзімнің әкеме Қазымов Бақыт Халилұлына үлкен рахметімді айтамын. Бірінші рота алға! Қазақстаннан үздік студенті Тинеков Батпейге беріледі.
құрметті офицер мырзалар, бүкіл курсанттардың атынан әскери кафедраға оқуға мүмкіндік бергендеріңізге алғыс білдіреміз. Оқу барысында мұнда көптеген жақсы адамдарды кездестірдім. Жаңа әріптестерді таптым. Ұстамдылыққа және тәртіпке үйрендім. Әскери іс бойынша ауқымды білім алдым. Бізде ұйымшыл және тату жауынгерлік ұжым қалыптасты. Курсанттардың атынан автокөлік циклының бастығы полковник Шайкемелов Ержан Бесеновичке, полковник Шикалиевке, полковник Кармыльцинге, полковник Жанаевқа, подполковник Ошановқа, подполковник Карбановқа, полковник Житникке, полковник Черноловқа үлкен алғыс білдіреміз. Сіздерге еңбектеріңіздің алға басуын, жылдан жылға жауынгерлер қатарына курсанттарды қосып, оларға үлгі болып, істеген жұмысыңыз өркіне берсін. Құнды білімдері және еңбектері үшін әскери кафедра офицер мырзаларға үлкен алғыс білдіреміз. Ант қабылдау үлкен жауапкершілік. Сондықтан біз отанымызға адал қызмет етуге ант етеміз. Осы Алматыда 73 разъезд айырымдыр әскерлерінің сарбаздары қонаққа келіп тұр. Айырымдыр әскерлер біздің елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың резерві болып салынған. Осы сарбаздар бізге әдейі арнайы келіп бір ұзынған нөмір беріледі. Помогают десантным, продуваем семьи.
Ребята, десанты, прорываем мы всеми ветрами войска. Первый десантный батальон, и пролетит по небу Ан-12, и за собой оставим буки след. Ведь эти парни молодые из десанта, не зря одели голубой берет. Ведь эти парни молодые из десанта, не зря одели голубой берет. И судьба у ребят здесь непростая. Вчерашние здесь служат пацаны, за сыновей не беспокойтесь, мамы, готовят всех защитников страны. И пролетит по небу Ан-12, и за собой оставит руки след. Ведь эти парни молодые из десанта, не зря били голубой берет. Ведь эти парни молодые из десанта, не зря били голубой берет. What?
Поприветствуем аплодисментами. Сегодня 12 августа 2017 года студенты военной кафедры, которые проходят сборы, принимают военную присягу на верность Родине. Это, на этом у нас через неделю завершаются сборы. Выполнили упражнения с боевые стрельб. Дальше выполняем ту программу, которая нам выполняется в соответствии с планом. Сегодня военную присягу принимает 255 человек. Все студенты подготовлены. В этом году 5 дней нас проверяла главная военная инспекция Министерства обороны, которая подчиняется министру обороны. Это была дана оценка военной кафедре. Общая оценка хорошо. Что военная кафедра Казанского национального университета, профессорско-преподавательский состав, а также учебная материальная база способствует подготовке офицеров запаса. Такой был бы сделан вывод. И отмечен одним из лучшую сторону среди военных кафедр Алматинского гарнизона.